Баршаға сәлем. Бүгін мен сіздерге осындай ерекше дәмді болып шығатын ерекше начинкамен орамал ханым жасап көрсететін боламын. Міндетті түрде арнама жазылып, осы видеоны соңына дейін қарап, ұнап жатса лайк, коммент жазып кетіңіздер. Ең алдымен ыдысымызға су құйып, үстінен жұмыртқа салатын боламыз. Кейіннен тұзын салып, жақсылап араластырып жіберіп, електен өткізілген ұн салып, қолмен жақсылап қамыр илейміз. Қамырды 7-8 минут үйлей берсеңіз, сонда өте әдемі болып шығады қамырларыңыз. Қыздар, міне қамырымыз дайын. Бұл жерде менде 3 зола қамыр. Мен сіздерге 1 золаға арналған арнайы рецептін көрсететін боламын. Қыздар, описанияға жазып кетемін. Сол жерден көріп алсаңыздар болады. Қамырды 3 бөлікке бөліп тындырып қоямын. Ол уақытта начинкасын дайындаймыз. Бұл жерде менде капустаны жұқалап турап алып, үстіне пиязды саламыз. Пияз бен капуста кішкене өлу үшін жақсылап қолмен мыжып алыңыздар. Сол кезде капустада пиязда өзінің согын шығарып өлетін болады. Үстінен картофельді де осылай, картошканы да осылай ұзынша етіп турап аласыздар. Кейіннен фарш қостым. Азырақ фаршты негізі қоспасаңыздар да болады. Тұзын, бұрышын, өздеріңізге ұнаған приправаларыңызды, зира ұнаса зираны салсаңыздар болады. Жақсылап араластырып аламыз. Осымен біздің начинкамыз дайын. Енді қамырды жаюға кірісетін боламыз. 1 золаны жақсылап жайып аламыз. Бірінші қолмен, кейін оқтаумен дәл осындай айналдыра отырып жайып аламыз. Әдемілеп осындай үлкен зола болып шықты. Осы золаны негізі 4-ке бөлсеңіздер де болады. Мен 2-ге бөліп, ортасын майлаймын да, одан кейін барып 2-ге бөліп жинайтын боламын. Біреу қылып жинасаңыздар, бұл өте үлкендік қылады, ортасы піспей қалады қыздар. Начинканы барлық жеріне біркелкетіп жағып шығамыз. Қыздар, менде ханымның басқа түрлері, манты және де Чорсу базарының ханымы да рецептері бар арнамда. Міндетті түрде арнама жазылып, қазақша каналдың дамуына үлес қоссаңыздар, қыздар, рахмет айтар едім. Енді барлық жеріне біркелкетіп жағып болғаннан кейін дәл осылай орап шығамыз. Ханымды орағанда етіп, ханымды мантоваркаға салған кезде міндетті түрде бетін майлаңыздар. Сол кезде өте әдемі, дәмді болып шығады. Міне көріп тұрғандарыңыздай ханым дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Негізі балалар мантыға қарағанда ханымды жақсы сүйіп жейді. Сондықтан жасап көріңіздер, қыздар. Ас болсын.